Әубәкіров Еркін Әубәкірұлы Екібастұз көмір бассейнінің құрылуына баға жетпес үлес қосқан азаматтардың бірі. Оның еңбек жолы 1958 жылдың маусымында Ертіс уголь тресінің бірінші Ертіс көмір кенішінде жоспарлау бөлімінің инженері лауазымымен басталды. Сол жылдан бері Екібастұз қаласының көмір өнеркәсібінің даму жолында көп еңбек еткен жан. Ол 1983 жылы Шығыс кенішінің құрылыс дирекциясының директоры болып тағайындалған. 1987-1989 жылдар аралығында Степной кенішінің экономика жөніндегі директордың орынбасары болып жұмыс істеген. Ал 1990 жылдан 1996 жылға дейін Екібастұз көмір бірлестігінің коммерциялық директоры қызметін атқарған. Осындай еңбек өтілі бар адам қазіргі уақытта зейнеткер жасында болса да, қаланың қоғамдық өміріне де белсенді атсалысуда. Екібастұз менің өмірімде орны бөлек қала. 1957 жылы Қазақтау кен металлургия институтын аяқтаған соң Қарағанды қаласында біраз жұмыс істеп, 1958 жылы Екібастұз қаласына келдім. Ата-анам Павлодар облысынан болғандықтан мен сол кісілердің қасында болуым керек болды. Тағы бір себептердің бірі болған Жасынбек Байтұрсынов деген досымның осында болуы. Сол уақытта ол экскаватор машинесінің көмекшісі болып қызмет етіп жүрген кезі еді. Көп жылдар бойы аянбай еңбек еткен Еркін Әубәкіровтың еңбек жолында қиындықтардың болғаны айтпасақ та белгілі. Ол 1980 жылдары сонау қиыр шығыстағы Якутия өңіріне кетіп, сонда біраз жылдар бойы жұмыс істеуге мәжбүр болған екен. Екібастұз қалалық партия комитетінде болдым. Содан кейін облыстық партия комитетінде болдым. Мен осылай міне кетейін деп отырым, қалай қарайсыздар деп. Ну, барлықтары былай иығын жабады, айтады, жарайды енді. Барып көрейік қалай болатынын деп. 3 жыл, сол 80 жылы кетіп, 3 жылдай қиыр шығыста жұмыс істедім. Осы сол жұмыс істегеннен кейін маған қадыр, кейін ғана мен осыны оқыдым, Мұқағали Мақатаевтың осы өлеңін айтқаны бар, мынандай. Қиын емес абақтыға жапқаны дейді. Қинамайды дарға асып оғатқаны. Бәрінен де маған ауыр түсетіні өз ауылымның иттері үріп қапқаны дейді. Бар ғұмырын елге қызмет етуге, жас ұрпақты тәрбиелеуге үлесін қосқан Еркін Әубәкіров Екібастұз қаласының құрметті азаматы атағын абыроймен алып жүрген жандардың бірі. Осылайша ол өз өмірінде бағындырған белестермен асқан асулар жайлы естеліктермен бөлісті.